Ассалаумағалейкум достар, сәлеметсіздер жазылушылар. Сүйікті жазылушыларым сұрақ қойды YouTube-та, блогерлер қандай камерамен түсіреді дейді. Мен шыны керек, негізінде блогерлер қандай камерамен түсіреді, мен өзімді білмеймін шыны керек. Мен ойлап жүрдім негізінде, барлығы телефонмен түсіреді, содан басталады деп. Ол шынында телефонның қазір сапасы, камераның ар жақ бер жағы, сондықтан. Бірақ енді блогер бағанағыдай ютубқа жайлап үлкен көзқарас салып, бағанағыдай үлкен мән беріп, яғни мен ютубер боламын десеңіз, сонда түрлі камераларға тоқталып кетейік. Блогерлер қандай камерамен түсіреді деген сұраққа мен толығымен шын айтсам, ресми түрде мен білмеймін. Себебі әр блогерді мен немен түсіретінін білмеймін. Бірақ көп блогерлер айтады, негізінен мен осындай камерамен түсіремін, мен осындай жерде түсіремін, менің жерім осында. Иә, сіздің егер сүйікті блогеріңіз болса, оның лайф деген екінші каналы болады, сонда олар айтып отырады, осылай түсіремін, осылай түсіремін, менде осындай бар деп. Сондықтан олардың өмірін сіздер қарап жүріңіздер, сонда түсінесіздер. Сонымен так, мен мына дүкенде осындай камера көрдім, осындай кішкентай камера. Интернетте толығырақ осы модельді қарап шығуға болады, өте керемет. Сондай қараңызшы, процессоры бар өзінің, және FPS, Wi-Fi арқылы түсіреді, 900 мах дейді, ұзаққа шыдайды, 128 гигабайтқа дейін көтереді, және Radio Micro USB бар, иә, компьютермен жалғайтын, Micro HDMI, Micro SD дейді, иә. Және судың астында дым болмайды екен, керемет, бассейнге бір жаққа. Кішкентай камера қолмен ұстап жүретін. Міне, бұның бағасы енді 2019 жылдың 245 мың тұрады. Иә, кішкентай камера, сонымен ондай камералар осындай влог түсіргенде керек, бір жаққа барғанда, осылай қыдырып жүргенде осындай керемет болады. Иә, осы камераның түрі ғой. Екінші, сіздер видеокамера алып керек емес. Қазір телефоныңызды күшті түсірсе, телефоныңыз 8 мегапиксель, 16 мегапиксель болса, онда 12 мегапиксель деген, кешіріп қойыңыз, 16 екінің бірінде бар емес. Иә, сондай болса штатив сатып алыңыз телефонға. Қазір кез келген штативтер 1000 теңгеден басталып 5-6 мыңға дейін барады. Иә, керемет штативтер бар. Сондықтан болды, бұл еш қиындығы жоқ. Блогерлер кез келген камерамен түсіруге болады. Сондықтан сіздер камера таңдауда ол сіздерге сұраққа жауап өздеріңіз қиындатып тұрсыздар. Телефонмен де түсіре берсең, мен мысалы мына сіздер көріп отырсыз ғой, мынаның бәрін мен телефонмен түсірдім. Сондықтан бұл жерде ең несі жоқ, то есть орысшалай айтқанда все равно чем снимать. Кез келген затпен түсіре беріңіз, ең басты сапасы жақсы болсын, 8 мегапикселден болсын, болды. Штатив сатып алыңыз, болды, түсіре беріңіз ең басында. Содан кейін басында мен айтқан бағанағы сол камераны мен айтқан камераны ала беріңіздер бағанағы. Одан кейін жайлап жайлап бір жақта жүрген GoPro алуға болады. GoPro-ны білесіздер, маңдайыңызға жабыстырып қоятын.